Алло. Қарыз банктан? Абонент байланыс арасынан тыс жерде немесе оның ұялы телефонын сөндіруіне кейін хабарласыңыз. Кредиттің уақыты келіп қалған екен ғой. Оның бәрін қақтан төлеп беремін ертең. Қу дүние ай. Мынау қойсыз. Алло. Сіздікі қай банк? Ауыл банк. Ауыл банктан Жәмиләға не кредит? Мен амағам. Сол Жәмиләға звондаңдар. Ой, телефон неғып тыныштық таппай кетті. Алло. Жұмағұлып Самат? Айта беріңіз. Кредит. Аха. Аха. Яғы төлемей жүргенде ше, оған Самат қайтысып көтті ғой? Кеше марқұм болып көтті, бақсы өліп көтті бейшәрі. Танымаймын мен Саматты негіз. Жоғай, дос емес, барласпаймыз деген, зарласпағамыз. Аха. Кеше жерліп, басына Құран оқып сүйіп келді қой бәріміз. Енді ажалы жетіп өлтті, енді мен қақтан білемін, оны қайтып өлген. Ой, туысқаны шығым емесін, мен досыда емесін, шығым емесін оны. Аха. Жоқ. Оған туысқандар ма? Оған әкешесі жоқ қой, оған дедомды өскен қой. Жетімдер үйінде өскен қой. Оғанда ағайын нелерін білмеймін мен, оған шығым танымаймын. Өліп бітті. Қазмін, атасы келді, атасына берейін телефонды, атасымен сөйлесіңіз, атасына берейін. Алло. Ау. Бейшара Самат кетті қо, Самат. Ясу. Оған. Қызым айналайын ен. Ау. Ой, естіліп тұр айналайын, айқайламасайш. Мейл айты өрен, ағайым бар, туыс бар, құтыларымыз енді, құдай қаласы. Өзімізде со Саматтың артынан кетіп қамаса, құтыларымыз бірден еғіп. Аха. Құрыт ағы, Самат өліп бөліп. Құрай жұқпасын. Ассалаума ғалекім. Ғалекім әсілім, кел болым. Қалайсыздар, жағдайлар жақсы. Амайызы? Банктан емесің ба? Жоға, банктың ес. Онда айта бір. Мен осы жеке кәсіпкермін. Ауылдарыңыздан үй көріп жүргенім. Сатылатын үй жоқ па ауылдарыңызда? Біздің ауылда ма? Біздің ауылда шым үй сата қоймайды ау. Үткенің қарызымын, не деген табиғат. Бұндай табиғат басқа шерде жоқ, мен саған айтайын. Бұл ауылдан ешкім үйін сатып оңайып көшіп кетпейді. Табиғаттарыңыз қатты ұнатылмаған. Өте керемет екен. Мен қара шаңырақ, мен сатамайын мен. Қаншаға отсыңдар негіз? 100 000. 100 000-ға иттің үйшігінде аламайсың ғой сен? 100 000 доллар дейм. 100 000 долларға ма? 100 000 доллар. Шынмен доллар ма? Шынмен доллар.
Теңге емес, доллар. Мынау доллар, доллар. Сататын болдың ба? Сатам? Анық жүзің көр болса сатам. Жәмила! Ергесе болсай. Басай дейсіз. Ешті қапан ең қап. Саламатыз ба? Сәлемет. Келіншегім сәлеміз. Саламатыз. Көп жасаймыз. Ем. Жәмила, тезіз үйден документтерді ашық болды, біз көшеміз. Тыншық па, Самат, қайда көшесің? Ей, көшеміз, қалаға көшеміз, қалаға кетеміз болды. Ойра. Тезіз ашық документтерді. Әзілдеп тұрсың ба? Әзілдеп тұрсың ғой, Самат, е? Болмас, айтып қайыр тұр, өзіме қап шығайын. Неғы мақсың документ, Самат? Ой, көшеміз, мына үйді сатып атым, көшеміз деймін саған. Сатып атыр ма? Дәке, сіз бетсеңіз мына үйді көріпсіңізші. Дәке, мына территорияның бәрі менің. Көріпсіңізші, жасылып көріпсіңізші, дәке. Сатамыз, бірақ точно сатамыз, дәке. Жарайды. Анық доллар болса сатамыз. Көріпсіңіз. Есің дұрыс па, Самат, сатқан несі? Сен несің дұрыс па? Қаншаға сатпақсың ал? 10,000 доллар. 10,000 доллар? Е, 10,000 доллар ойласа, мына үйді кім алады 10,000 долларға? Самат, 10,000 долларға сен біздің осы қара шаңырақты сатпақсың ба? Ой, 10,000 долларға мына ауылдағы үйін шымамайды ғой, сатайық та кетейік та, қала көшейік те. Қала көшкен десе, 10,000 долларға қаладан бұндай үй аламайсың ғой? Не аламайсың? Не аламайсың? Қалай аласың 10,000 долларға? Ой, 10,000 зор беріп тұр, алып алайық та ғой, зор беріп тұр. Қойшы, Самат, сатпаймыз. Не айтып тұрсың? Сатамыз, сатамыз, дәке, сатамыз. Мақұл. 20,000. 20,000-ға да сатпаймыз, Самат. Білесің ба, неге? Бұл үйдің қабырғасы қымбат, бұл үйдің ауласындағы менің көршілеріміз қымбат. Сен кеп сатам деп тұрсың. Айттым саған, ішпе деп. Ішіп-ішіп миің арақпен уланып қалған. Ой, бешәрі, ой, түк көрмегенсің ғой, доллар деген нәрсені көрмегенсің ғой. Теңгемен шатастырып тұрсың ғой сен. Теңге емес, доллар деймін мен саған, доллар. Маған десең, 1,000 доллар болсын, 10,000 доллар болсын, 120,000 доллар болсын. Бұл үйдің көршілері қымбат маған. Сатпаймын дегенсің, сатпаймыз. А, сен онда мен де сатып жіберетін шығарсың, онда үймен қосып. Мен көлікті сатып жіберсең. Әй! Не көріп өтсің тегі үңіліп, ішіне кіріп кете жаздадың ғой. Ұшыс! Күрпәшін ағарасай! Не? Ой, вай! Ана қойға түскен ұрыларын ерунда, ұрлықтың нор витері шапты. Не түрі? Кейфін оздап тастай деген. Нағарасай! Ой ба, магазиндерді, анды валюталарға кейфін оз жасап, ұрлыққа түсіп атыр екен. Енді ана зая біле не беріп соттатып атыр ма? Бірдеңе қылама ет. Не деп бір? Өзі бер жіберген ғой. Қош. Ақшаларын, заттарын, бәрі өздері көздері бақырап бер жіберген ғой. Қош, өтірік қойсын. Соны білмейді да. Өтірік қойды адам. Со бір сағат екі бір екінде ағыса гипнозданып қала ма адам? Өтірік па? Иә. Апам келмейді ғой ана. Чота. Үш күн жатып алған дейсіз. Бейсеннің үйінде ойпырмай жаңалық қой апамын жатып алған. Басқа ол үйде үш күн жатады деп ойламаппын апамды. Бір күннен кейін кеп қалатын еді ғой. Соның қатыны апама у беріп қатырып тастаған жоқ па әйтеуір. Оның қатынынан бәлем бәрін күту көріп бейсеннің қатыны страшты ол. Байқұс ту моп момаха бала еді. Адам пешенесіне жазғанын көреді екен ғой. Байқұстың қатыны таза таза айдаһар болып шықты ғой. Пилін көрсетпейді. Пиліне қара ғой, күлпаш пиліне қарайды. Байқұсқа күн көрсетпейді. Жүнжіті жіберді ше. Қайтеді? Апамның балдарының ішінде ше, ең күштісі дүшен ғой енді, негізі ше. Қалғандар. Бейсеннің жүрісі анау қатыннан құрып, Сәрсен анау вообще оны ұзатып жібердік Сибирьге. Наконайда мынау қай бір жетіскен қатын алады дейсің. Дүйсендікі де әйтеуір. Сәл-сәл нормальный енді дүйсендікі. Байқұс жексеннен басқа ешқайсыз баласының оңбады бір. Құрпаш? Я қой, апам бүгін мен қамай кеп қалатын сияқты. Азан мен сауысқан сақылда батыр. Жұмыстарымыз істейік құрсын. Сағынып кеттің апамды. Тұрып, ертерақ жұмысты сен ана үйді жинап, тез-тез үйді жинап, одан кейін барып анау тамақты істеп, күбіні пісіп, бәрін істеп қой жарай ма? Апам келсе қазір сөйлеп жүрер тағы да. Ой-ой, сен не істейсің ол? Не осы, мен бірден айтсам көзің бақырайып шыға келесіне. Істеймін ғой, мен де қарап жатпаймын ғой. Мен де жұмыс істеймін ғой, не істеймін анау? Не істеймін ана, нені істеймін ғой мен? Ананың
соны істеймін, содан кейін тағы ананы істеймін, сосын мен сосын ананы істеймін. Бәрін істейміз ғой, бізде қарап жатпаймыз ғой. Айт тұр. Телефонға шұқылап қаралып отыра берем, кеттік. Шошаң, шошаң, нең бар білмейтін болсаң? Не, Самат, сен сен. Өздерің қойдың, мен не қасым бар? Бірдеңе мұлағым ғой. Өтірік айтпайын, бәлі шошаң болсаң. Бәлі жаппай, апам келді. Тылыш! Не болып жатыр? Сәлем бердік, апа. Сәлем бердік, апа. Сіз жақта мына үшеуің не білдірген айтып берейін бе сізге? Иә, не болды? Келіңіз отырыңыз айтып беремін. Апа, ойбай, не білдірдің? Мен қош сен деп тұрдың. Бәрін. Мен сізге қазір бәрін түсіндіріп айтып беремін. Айт, айт. Отырыңыз, түсіндіріп айтып беремін. Апа, общем былай болды. Құрдық. Үйден айырылып қалдық. Не дейді? Үйде отырғанбыз. Отырмын да Самат келіп бір. Мен келген жоқпын, көшеде бар келіп, көшеде тұрмай бір шығар болды. Мен неге намыс? Мен неге намыс? Мен сен документ үйде тұрсың. Мен сен документ үйден алып әкеп берген жоқпын мысалға. Әй, тыныш деймін, тыныш. Тыныш. Тыныш деп отыр ғой. Тыныш. Мына демалып келген мұйымның аталасын шығардыңдар ғой тіпті. Жамырамай біртіндеп айтыңдаршы айналайын. Менің бір сегіз құлағым бар ма? Біртіндеп. Апа, былай. Мына екі келініңіз бен балаңыз сізге түк жанашмай деген. Жанашмай не істеп біз сонша? Соны жандарға ашқан. Болмай ақ. Жандарға ашқан соң. Сіз жоқта апа мыналар үйіңді сатып жіберді. Ой, қойшы, Самат сен оны. Ой, сатып жіберді. Ешкімге үй сатылған жоқ. Иә. Сатқанда сатқан жоқпыз апа. Иә. Сатқымыз келген жоқ қой негізі. Сатқанға жатып кетті ғой. Бастан бастап айтып берейінші түсіндіріп. Шындықты айтатын шығарсың мына дейсіз. Жағаласпай отырыңдаршы. Апа былай болды. Қазақ болып туғанды нетерем. Қазақша сөйлей алмаймын. Әке, сіз тамағын істеп болғаннан кейін бие сауға барып келесіз сен. Мақұл. Айтпақшы, ертең 25-і ма? Иә. Мәссаған. Ертең апам туған күн екен ғой? Иә, айтпақшы. Мәссаған. Апам туған күн 24 емес пе? Оны мақалай. Өзінің туған анасының туған күні қашан екенін білмейді. Кім айтты саған 25-і? Жынды, жаттап алсайшы. Апама не бірдеңе алайық та енді? Жақсы бір сыйлық алайықшы. Қандай кімде қандай идея бар? Оған не идея керек? Сол жылдағыдай бала басамыз. Күшті әғып шай жасаймыз, дастархан жасап бол. Каталог. Апам жылдағыдай емес, биыл 75-ке келіп жатыр ғой. 75 жасқа келіп жатқанда сөйтіп шай ішіп төртпен отырамыз ба? Апам 74-ке толмай ма? Сен вообще сөйлемей тыныш отыра берші. Күйдіргі десеш. Түн ұйқысын төрт бөліп, тас емшегін жібіткен анасының туған күні қашан екенін білмейтін қандай балам мынау, айтшы. Ұялмайсың ба? Одан да бәріміз жиналып бір жақсы подарка берейік. 100 роза берейік. Иә? Не істейсің 100 розаңды? Айналаңа қарасай міне, миллион роза тұр ғой. Нормальный сыйлық алайық та. Өй, мен онда тәтті қылып, дәу қылып торт жасаймын да бетіне 75 деп жазып қоямын. Бұл дешево каталог, дешево. Қымбат бір сыйлық алайықшы, нормальный. О, менде бір жақсы идея бар. Не идея? Апам туған күніне мен бір келіншек алып келейін. Одан артық подарка жоқ. Шынымен де? Апамның арманы оны қонайды үйлендіруі. Ең күшті сыйлық болады. Қызың бар ма, дайын ба? Сонда қонай сенде, осы не әдет сенде? Осы үйде кімнің туған күні болса соған келіншек аламын деп жүресің. Сен келіншегің бізге подарка болды ғой тек шетімізден. Сен келіншек аласың. Апама қандай қатысы бар оның? Жеке сыйлық алайық та 75-ке толып отыр. Жеке сыйлық. Давай апамды ақша жинап Меккеге жібереміз. Оған пошкамызды сатпасақ ақшаны қайдан табамыз? Табайық ақша жабылып жүріп. Қарызға алайық, кредитке алайық, процентке алайық. Бұл жерде қарыздар жақын жерде ғой, деп бүйтіп құтыламыз ғой. Ана алыстағы Меккенің қарызынан құтыла берейік те жаймен деп. Не болды? Не қандай қалайсың? Ооо, көршілер дұң. Қысылайсыңдар ай? Не болды? Екі езуің екі құлағыңа жетіп жүр ғой тек. Мәз. Үйім саттың ғой. Қош саттың ба ақыры? Бәсе, неғып мәз болып жүр десең. Бізден құтылғаныңа қуанып мәз болып жүр екенсің онда. Ой, жоқ енді. Сендер сияқты көрші табалам ба, табамайын ба енді? Қаншаға саттыр енді? Ешкім айтып қоймаңдар ай. 100 000. 100 000 не? Доллар. 100 000 доллар? Жай! Ойбай, Самат. Сенің үйіңді 100 000 долларға қай ақымақ алып жүр? Өткенде 10 000 долларға өткізе алмай қойып ең ғой.
мына жігіт Диас деген жігіт менің үйімнің егесі осы. А, осы алды? А, осы алды. Сәлеметсіздер. Қош келдіңіздер. Біздің көршіміз болып отыр екенсіз ғой. Иә, иә. Қош келіпсіз, қош келіпсіз. Біз мына көршілеріңіз боламыз. Таныс қояқ. Есімім Күлпаш. Неке каталог. Дана Конай. Енді Самат танитын шығарсыз. Енді біздің ауылға дұрыс, дұрыс келгенсіз. Өте керемет ауыл біздің ауыл бар ғой. Жері кең. Ауасын өкпең тарылмай рахаттанып жұтасың бір. Керемет ауыл сондай. Маған, иә, ауылдарыңыз керемет екен. Өте қатты ұнады. Осы жерден тағы бір 2 үй алсам деп едім. Тағы да 2 үй? Иә. Қанша қаласың? Оның бәрін не істемексіз? Өзім кәсіпкермін ғой. Үлкен қып зауыт соғайын деп едім ғой. А, иә, дұрыс. Соған. Үйлеріңізді сататын болсаңыздар айтыңыздар. Қанша қаласың? 100 000 доллар ғой. 100 000 доллар жақсы ғой. Бірақ бұл үйдің егесі апамыз. Біз жай квартиранттарымыз. Бұл үйдің егесі бар, апам бар ғой. Сол кісі шешеді, біз ештеңе шеше алмаймыз. Апам осы қай жаққа? Көрші ауылға кетті. 1-2 сағатта келіп қалар, сәл күтсеңіз. Ойбай, 1-2 сағат дейсіз бе? Менің уақытым жоқ. А. Самат, басқа үйлерді көрсете бересің ба онда? Болды, қазір, қазір, қазір. Жеңше, 100 000 доллар кетіп жатыр ғой, ойлансай. Апам келмей тұрып сатып жіберсе. Қуасың ба сен? Апам келмей тұрып. Е, апамның шалынан қалған қара шаңырағын біз қайтып сатып жібереміз? Өзі шешеді. Ай, інім, бір минут ойлануға рұқсат па? Иә, ойланыңыздар. Онда мен ауланы көре берейін. Көрші. Не ойланбақсың? Қосым өзі Күлпаш. Ай, 100 000 долларға сатайық та. Ойбай, бот сатамыз. Бірақ үй сенікі емес қой, менікі де емес, даже мына Наконайдікі де емес, апамдікі. Апамның шалынан қалған қара шаңырағы. Қайтып сатамыз біз? Жүрсің бе? Күлпаш, мен ішіп жүре беремін бе? Енді қайтып жүресің? Үйленейік пе? Сені біреу ұстап тұр ма, үйлене бе? Жынды ма осы? Үйленейін десем осы. Ақша жоқ, ақша жоқ деп. Бар проблеманы соған алып келесіңдер ғой. Қоя тұршы үйленгенің. Базым ашық қой мынау. Үйімді бітіріп алайын да не үшін екеуміз? Әдемілеп, одан да күшті қып соға боламыз. Ойбай, екеуің қандай ақшаға таласып жатсыңдар те? Біреуің қатын аламын деп, біреуің ремонт істеймін деп. Үйдің ақшасына? Қандай үйдің ақшасы? Кім айтты саған бұны сатамыз деп? Сатпаймыз бұны. Апам өзі шешеді. Күлпаш, ойлансай, 100 000 доллар ойлансай, Накуна үйленіп алады. Мен үйімді күшті қып бітіріп аламыз, түшен екеуміз. Екеуміз екі шоу болып аламыз. Апама 50 000 доллар береміз де, қалған ақшаны үшеуміз бөліп аламыз. Төртеу деп сөйлеміз, төртеу. Сенің не қатысың бар, кетші бар. Өзің үйіңді саттың, өз ақшаңа ие болса, біздің үйдің ақшасында нең бар? Енді клиент әкеп тұрған жоқпын ба мен? Жынды ма, кетші бар. Іш сатылмайды бұл үй, болды, все. Е, Күлпаш, 100 000 ғой, ойлансай, қаладан бәріміз қатар-қатар-қатар тау үй аламыз. Керек емес, қалаң да керек емес. Апамның үйі апам шешеді, болды. Мен дашпаңдар. Күлпаш, ойлан. Жоқ, ойланатын түгі де жоқ. Соңғы рет ойлан. Күлпаш, ойлан деймін. Жоқ, жоқ. Күлпаш, сатайық. Сатпаймыз. Сатамыз. Апам шешеді. Жеңше, 100 000. Ойлан. Ойлан. Сатпаймыз деймін сендерге. Сатпайсың ғой, ә? Сатпаймыз. Е? Өз обалың өзіңе. Соңғы сөзің ғой, ә? Накуна, қой деймін саған. Накунай! Накуна? Міне, апа, бар болғаны осы. Негізі мыналарға сенуге болмайды екен. Қорқайын дедім мен бұлардан шы? Е, қумаса, Күлпаш, вообще ондай болған жоқ қой. Енді қандай болды? Сондай болды ғой, енді мен шындықты айтып отырмын ғой. Мен ба сені ұрған? Иә. О, оңбаған. Сен ғой қайта мені қинаған. Фашист. А, сен ғой мені? Қой, вообще, Күлпаш, сен вообще басқа нәрсе айтып отырсың ғой. Апа, сен бейіз болған. Яғни, сен бейіз, кетесің, сен мен айтып беремін сізге, шынын айтып беремін. Таныш, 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 католик тыңдайық. Апа, негізі бар емес пе, иә? Апам жоқ болса рахат, дейді ше. Қойшы, оның несі жақсы? Қойшы, рахат емес. Апам болмаса, дым көңіл күйім болмайды меніңше. Айтпақшы, ертең 25 емес па, иә? Иә, 25, неғылды. Жаным, жаным! Апатайымның туылған күні емес па ертең? Айтпақшы, апам туған күні ертең, иә? Иә. Апам туған күні 24 емес па? О, нұқалай! Туған анасының қашан туылған күні екенін білмейтші. Сонша осы бүкіл мейірімін беріп, аялап өсірген анаңның туылған күнін ұмытып, ертең ғой 25-і ғой. Қалай ұмытасыңдар, а? Накуна өзің туған күнінде білмейді ау. Апам түгілі. Соған не істейміз енді? Ал, ойланыңдар. Бір жақсылап апамның туылған күнін өткізіп берейікші. Ешкімге ұқсамайтын керемет қылып. Тоба, ауыз қосын сен католиге. Не істейсің енді? Жылда өтіп жатқан туған күн ғой. Жылдағыдай сол. Бір торт істейсің сен.
мен палау істейін, сөйтіп отыра саламыз болды. Оны несін ойланатын? Ұялсай, Күлпаш. Апам 75-ке келіп жатыр ғой. Ну что? Апам 74-ке толмай ма? Ой, сен сөйлемей-ақ қойшысы. Мен қоқ десей. 75-ке келіп жатыр ғой, қанша бала шағасы бар. Осы өсірген, асырап өсірген келіндері бар. Бәріміз жабыл, осы ел күледі ғой. Жарқыратып бір істеп берейікші апама. Апамның бала шағасы бар, не істейді екен деп сынап келеді. Дұрыстап әдемілеп бірдеңе істеп берейік, есте қалатындай қыл. Күлпаш, біздің абыройымыз ғой. Қойшы енді өліміз бен ақша жоқта не істейміз басқа? Оныша миды ашты, тағы бірдеңе шірдеңе демей спокойно отыра берейікші. Апама есіне салмасаң апамның да есінен шығып кетеді. Лучше үндемей өтіп кетейікші туған күнінен. Бол. Өзім туған күнім шығып жүр. Күлпаш, ұялмайсың ба? Немен ұялады екен? Тұла бойы тұңғышы осы сен ғой келіні жақсы көретін. Бірдеңе ойлап тапсаң болады ғой осы. Не сыйлық дейсіңдер ғой? Оңай ғой. Бір 100 роза берейік болды. Иә? О, ұятсыз, ұятсыз. Күлмен шеше салмақшысың ба? Сондай алтындай анамыздың туған күнін? Әй, апамның өзі гүл ғой? Қандай гүл керек оған? О! Менде бір жақсы идея бар. Апам туған күніне мен бір келіншек алып келейін. О, дұрыс. Два в одном, екеуінен де құтыламыз зато. Бірден. Сол қызық па енді сол апама? Дұрыс қой, нормально ғой, қуанып қалады ғой, апамның арманы ғой, қызым бармай келді. Басқа, басқа. Ерекше нәрсе жасайық та, ерекше нәрсе. Не істейміз енді? Там төбесінен сальтойын алып түсеміз ба, не істейміз? Соны ұлдары болып сендер жасайтын адамсыңдар ғой, жексен бар, дүйсен бар, осы сүт кенжесі сен бар. Мейліш енді. Балаларынан көрмеген рахатты келіндерінен көреді да, оның ішінде каталогтен. Апамды бар емес пе, Меккеге апарамыз. Не ақшаға апармақсың? Ойпырмай. Я бақша жоқ екен. Жинаймыз ортадан. Жүдә қиналсаңдар, қоя салыңдаршы мейлі. Апамды өзім ақ Меккеге арқалап апарам. Айтады ғой, анаңды Меккеге үш рет арқалап апарсаң да қарызынан құтылмайсың деп. Апам үшін жан пида. Өзім ақ апамды арқалап осы Меккеге дейін апарам. Мен Дубайдан тасап кетті. Ұялмайсың ба? Давай ақша жинаңдар. Несін жинаймыз? Өзің арқалап кете берсей. Арқалай. Қалайсыздар? Қалайсыздар? Сәлеметсіз. Не болды, екі езуің екі құлағыңа жетіп қапты? Тыныштық па? Ой, үйім саттым ғой мен. Үйім саттың ба? Бізден құтылғаныма қуанып жүрміз десейші. Ой, қойшы енді, сендер сияқты көрші табылмаймын, бірақ енді қымбатқа саттым да. Қанша саттың ей? Ішіме айтып қоймаңдар, 100 мыңға кетті, 100 мың. 100 мың не? Доллар. 100 мың доллар? Жай. Ойбай. Ойбай, Самат, сенің үйіңді қандай ақымақ 100 мың долларға алып жүр? Сен өткенде 10 мың долларға сатама жүре алмай ма? Жоқ, таныс қойыңыздар, мына Диас деген жігіт. Осы кісі менің үйімді сатып алды, енді көршілерім осы. Қош келдіңіз, қош келдіңіз. Көрші болып жатыр екеміз, құтты болсын. Таныс қояйық, менің есімім Күлпаш. Мына каталог, менің Наконай деген қайным. Енді қош келіпсің біздің ауылға. Дұрыс жер таңдағансың. Негізі біздің ауылдың жерлері құнарлы, сондай кең, рахат қой. Ауасын көкірегіңді керіп рахаттанып жатасың ғой. Ұнады ма? Иә, ауылдарыңыз қатты ұнады. Енді тағы екі үй алсам ба деп едім осы жерлерден. Тағы екі үй алмақшысың? Иә. Ойбай, оның бәрін естімексің қайным ау. Мен кәсіпкермін ғой. Осы жерге зауыт соғам. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Үйлеріңізді сататын болсаңыздар, айтыңыздар. Келісеміз. Қанша қаласың? 100 мың ғой, 100 мың доллар. Ойбай, сатамыз ғонда. 100 мың доллар точно бересің ба? Иә, 100 мың доллар. Әй, қой, Күлпаш, мен ашып қалған ба? Сатылмайды бұл апамның емес пе атамның? Сатпаймыз. Біз кешіріңіз, кішкене ақылдаспасақ бола ма? Иә, болады. Мен ауылын көріп келейін. Иә, сеттіңіз. Үйді көріп келейін, айлан, айлан. Есің дұрыс па? Не? Ойлансай, 100 мың доллар сен түсіңде де көрмегенсің ғой. Ойлансай, 100 мың доллар қалса қалай байитынымызды. Ойбай. Апама бір 10 мың доллар береміз. Мақұлына бәлеге бір 10 мың теңге береміз. Қалған бәрі екеумізге қалады ғой, жынды. Ойбай, менше. Кетші бар, сен не қатысың бар? Өз үйің саттың, өз ақшаңа егіп алсайшы. Біздікінде несі бар? Ей, қандай ақша? Мидаштандар. Ұялмайсың ба, Күлпаш? Тұла бойы тұңғышы келінісің. Апам саған сенеді. Сүт кенжесі саған не жоға? Үйді сатам деп. Бұл шаңырақ деген жаным, атамның деген исі сіңген, әр еңбегі сіңген, әрбір еккен талының өзі 10 мың доллардан қымбат. Атам қазір жоқ.
Со атамның ішін іскеп отыра бересің бе? Тір адам тіршілігін жасайды, бірдеңе қылайық. Әй, 100 мың долларға мынандайдың айналайын-ау қанша үй аласың білесің бе? Жо, қаладан аласың. Иә. Я каталог? Мен ішіп жүре беремін бе? Жүре бер. Үйленейік та? Мен ішпін. Бұл бешараны да үйлендірмесек сүрленіп кетті ғой жо. Сүрет құсап. Әй, іштеңе жоқ. Апам жоқ кезде сатып қайта бәрін таңдырып қояйық. Апам келсе көнбей қоюы мүмкін. Иә. Давайте. Сатылмайды бұл, ешқандай сатылмайды. 100 000 доллардан да қымбат бұл шаңырақ. Жоқ, бізбен келісесің бе, келіспейсің бе? Келіспеймін мен. Каталог. Келіспесең өзіңнен көр, бір тиынсыз қаласың. Не? Үйіңді сатпайсың ғой, а? Сатпаймын? Ана дүйсенің маған ше, қанша мың теңге қарыз екенін білесің ғой картадан. Карточный долг это ситойка, бір сағаттың ішінде қойып бересің болмаса, бүкіл ақшаның бәрін. Ойбай, қорқып қалдым, мида шықпай, а? Дүйсен деген дүйсен карта ойнай алмайды. Ол бүйтіп тұз қойсаң, валетпен басатын адам қайта ойнайды. Жүлік қылып өздерің ұтқансыңдар да. Үй сатылмайды. Соңғы сөзім, нақты сөзім. Бәкөнай. Соңғы сөзің ғой, а? Өз обалың, өзің онда. Бәкөнай. Жан таласып бақтым. Қолымнан бар келгені осы болды. Мен ба сені ұрған? Е? Сен ғой мені қинаған. Е, маған дүйсен емес, жексен қарызы маған е. Апа, бәрі өтірік. Қып қызыл өтірік айтып отыр бұлар. Екеуі де өтірік айтып отыр, апа, шыны керек бар ғой. Апа, өтірік емес. Мына айтып отырғандардың бәрі жала. Не дейді? Не? Негізі мен ғой сіздің балаңыз. Мен сізге барлық шындықты айтып берейінші. Айтшы. Негізі бұл оқиға былай болды. Түй. Келесі ай мамамның туған күні еді. Бір алтын комплект алу керек еді. Арман болды ғой тек. Сенікі келесі ай ғой. Менің мамамдікі келесі апта. Дүйсеннен ақша сұрасам жоқ дейді. Дүйсен не істеп жүргенін көріп жүрсің ғой? Бар тапқан табысын ана үйлеріңе жұмсап жатыр ғой. Ағаларым осы сендерді іштен аямайды ғой. Ойе бой. Мынау тек ағаларының сөзін сөйлеп қапты ғой. Қашаннан бер? Ертең қандай күн екенін білесіңдер ма? Білеміз. Қандай күн? Субота. Ертең апамның туған күні. 75-ке келеді. Апам уже 75-ке келіп жатыр ма? Өтіп жатқан зымырап уақыт десейші. Өздерің шешелерің туған күнін жаттап алған, мен апам туған күнін есінен шығарып жіберген. Осы сендерді қыздарынан артық алақандарын аялап отыр емес пе? Не болды айсақ? Таң азанмен тегі түтінің шығып жатыр. Не бопты туған күн болса? Өтпей жүрген туған күн ба? Жылда болып жатыр ғой. Мен мына торт пісіретін, мен палау істеймін міне. Туған күн апама одан артық не керек? Ондай торт палауларың керек емес. Ана дәу қошқарды сойыңдар, ет асыңдар. Үйбай, сой өзің тауығыңды. Пожалуйста, жаркое істеп беріп. Иә, болды ма? Ризасың ба? Иә, одан да анау мынауды қойып, апамның туған күнінде не сыйлаймын? Соны ақылдасайық. Не сыйлағанда не сыйлаймыз? Бір 101 роза берейік бұл тағы тортқа қосып. Иә. Апамды гүлмен қатырмақсыңдар ма? Ой, мен де сендермен ақылдасып отырған ақымақ едім. Мен былай шештім. Не шештің? Апамды Меккеге апарамын. Сен ба? Ойбай, Наконай, адам күлкісін келтірмеші. Апамды Меккеге емес, бірінші қалаға апарып кешсін. Апамды арқалап апарам. Ойш, Меккеге дейін ба? Ой, Наконай. Апамды арқалап ауылдың шетіне жете бере, не апамды, не белін таппай қалмайды. Жеде болмаса ана жексен мен дүйсеннің машинасын сатамын. Маған темірден гөрі апам қымбат. Сатқызам мен саған машинаны. Қараса жүді. Туған күніңе сол машинаға қарап қаппай енді. Сатқызбаймыз, ешқандай машина сатылмайды. Е, дүйсейді. Бүгін дүйсен осы машинаны сатса балашаға немен күн көреді? О, алтын көршілерім. Қалайсыңдар? Сәлем. Ой. Ағайынның атасығанша көршінің тайосын дейді, тай мозды. Әне, аратыр болып кетіпсің ғой бүгін. Тура өзің ұқсатынан қайдан тауып алғансың? Таныс болыңдар, бұл Диас деген жігіт. Құдай қаласа болашақ осы үйдің егесі. Қалай егесі? Әй, мен де үйімді сатып жіберемін. Сендер де үйлеріңді сатыңдар. Қаншаға саттың сен? 100 000 доллар. 100 000 долларға? Қой. Сендердің де 100 000 доллар қалады. Біздің үйді аласыздар ма 100 000 долларға? Алам. Ойбай, сатамыз ғой, Наконай, бәрі документ алып келші бәрі үйден. Шигол, тоқта. Үйді сатам деп қояды. Бұл үйдің иесі мен. Және апам. Сатылмайды бұл үй.
Өзім әкеле берейін, е? Сөйтші, ал. Өзім әкеле берейін. Тұрай орныңа. Сатылмайды бұл үй. Мен Нақонай, сенің ойыңды біреу сұрады ма мына жерде, а? Немнеге өзіңше болып тұрсың? Енім, сәл кішкене айналатыршы, біздің бір әңгімеміз бар еді, е? Мен ауылан көріп келейін, я, сөйтіп я. Қазір қымыз дайындаймыз, қымыз ішесіңдер. Ей, Нақонай, сен ұрып атсың ба мені? Нақонай, есің дұрыс па? Е, е, жоғал көзіме көрінбей. Бұл үйдің иесі мен, менің жеті ұрпағым тұрады. Оу, ата-бабамнан мирас қалған. Ей, Нақонай, есіңдерің дұрыс па, сенің есің дұрыс па, Нақонай? Ей, бұл мың жылда келетін бір шанс қой, соны пайдаланамай қолдан жіберейін деп тұр. Е, білесің ба, мына үй сатсақ бәрімізге жететін, а? Е, айтшы, бәрімізге жетеді. Сен де үйленіп қайта бет ашар істейміз ғой саған. Тойшы. Е, тойда істеп береміз қалып атса. Е, бұндай үйді сатып, мен үйленбей ақ қойыппын. Одан да бойдақ өткенім жақсы, сатылмайды. Е, Нақонай, сен ойың бұл жерде ешкімге керек болып тұрған жоқ айналайын. Сатамыз ба, все, сатамыз. Е. Мен натопашылы бір тиын алмай сені үйден қуып шығамыз. Қалаға бар. Жүресің сол жақта, өзіңмен өзің. Дуана боласың ба, биш боласың ба, өзіңмен өзің жүр. Е, апамды да қумақсыңдар ма? Бәріңді қуамыз. Үй сатамыз. Ой, через мой труп, сатылмайды. Ах, труп? Труп. Ну, труп болса труп. Как хочешь. Ақыр соңғы сөзің ғой, а? Соңғы сөзім. Негізі бар шындық осы. Ойбой, сен тура бір соғыс туралы күйін айтып бердің ғой бізге. Мыналарым тіпті миға сыймайтын нәрсе ғой. Соны айтамын ғой, апа. Апа, апа, мен айтып берейінші сізге, мені тыңдаңызшы. Мен жаңа үйде спокойно телевизорын көріп жатқам, апа. Иә. Соны күлпәш звондады маған. Қашан звондадың? Телевизор көріп звондадың. Әңгімені бұза бердіңдер ғой тіпті. Саматты да тыңдайық та. Айта ғой. Содан звондады осы күлпәш. Иә. Келіп үйге кел деді. Сосын үйге келдім да, сосын. Қалайсыңдар? Не болып отыр, тыныштық па? Жақсы, Самат, жақсы, келдің ба? Үйді сатып жатырмыз, Самат. Үйді сатып жатырмыз? Иә. Қанша? Айта берейін ба? 100 000 доллар. 100 000 доллар? Иә. Қандай ақымақ, мына үйді 100 000 долларға сатып алып жүрген. Таныс қой, Диас деген жігіт өзі бизнесмен екен, кәсіпкер. Осы жерден бірдеңе соғамын деп әйтеуір біздің үйді ұнатып 100 000 долларға алып жатыр. Осы алып отыр ма? Иә. Кім апам жексендерге айттыңдар ма бір ауыз? Ой, не шаруаң бар сенің апам жексендерде? Сен Самат шақырған себебі анау ауылдағы любой адам қолын қойып беретін ғой сен өзі. Апам қолын қойып берші қазір. Кете бұндай былықтарыңа мен араластырмаңдар. Қуасыңдар ма сендер, не істеп жатсыңдар? Бастарың қағама сендер. Нақұны, мына сенің үйің емес. Айтпайсың ба? Өз үйің өтпеген соң көре алмай тұрсың ба? Одан да қолын қойып бер, шоталыңды аласың. Қойып бере салшы Самат, шоталыңды береміз ғой. Шотал поталдарың керек емес, мен қазір дүйсенбімен жексенге звондайын. Сен не шаруаң бар, звондамашы кімге? Звондайын қазір. Ақымақсыңдар ма сендер, жындысыңдар ма? Мейлі өзімнен көр. Осылай болды апа бәрі. Кете, мен ба сен ұрған? Сонымен сен сатып жібердің бүйді? Осы апа, бәріне кінәлі осы. Апа, мен сатқан жоқпын деймін. Мыналар қинады ғой мені апа отырғызып қойып. Кім қинады сені? Сендер қинадыңдар ғой. Қашан қинадың? Мына ұрды сендер қинадыңдар. Жарайды, жарайды. Кім сатса ол сатсын. Ал ақша кімде? Ақша осы да, осының кетіп келген адам. Мен де бір тиын ақша жоқ өтірдім. Сен ет келдің ғой. Мен ол адам сенің өміріңді бір жыл көріп келген адам. Сендердің үйлеріңе келіп көрдім мен. Апа, шынымен айтып отырмын апа. Апа, қалайсыздар? Қалайсың, полиция балам? Жақсы, өздеріңіз не дауы болды? Ай, қиналып жатырмыз. Мыналардың миы ашып қалған ба? Үйден айырылып қалдық дегеннен басқа ештеңесіне түсінбедім. Сен бірдеңе білуші ме? Апа, бұлардың негізі қатысы жоқ оған. Ауылға бір ұры келіпті. Сиқыр жасайды екен, адамдар гипноздап үйлерін тонайды екен. Ол ұсталды ма? Ұсталды, ұсталды, мойындап отыр қазір. Қысқасы былай болған негізі. Самат, доллар деген осындай бола ма? Ай, Жәмила, сен түк көрмегесің ғой. Мен саған әлі біраз нәрсе көрсетем. Дубайды көрсетем. Самат, Самат, ақшаң құтты болсын. Мені басқа көршілердің үйіне апар, сатылатын үйлерді көрейік. Әлбетте. Апам келгенше жақсылап сюрприз дайындап қояйық туған күніне. Иә.
сен жақсылап тортыңды істе. Одан кейін мен ешкім жемегенде етіп палау жасайын. Я. Әлі қонай, сен Сағыраш пен Қатира шақырып қойсай, сюрприз болады апама. Ана палауды көбірек істеңдерші. Әрине. Қаттан жейік. Бір қазан қып істеймін. Мен бауырсақ пісіріп қоямын. Бол бауырсақ пісір, чақ-чақ пісір, қорыс пісіреміз. Сәлеметсіз. Қаласыңдар? Ай, қайдан жүрсің, Самат? Танысып қойыңдар, Диас. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Күлпәш, мына каталог, мына менің қайным Наконай. Жай шешесіздер ме? Ай, Самат? Не істеп тұр мына Нупагадидегі робот құсап? Болық сайыз, болық сайыз. Сен отаныңды қорға. Ал сіз барып, үйдің документтерін алып шығыңыз. Сен болсаң, подруган келгенше анекдот айтып бер. Көңілімізді көтер. Бір екі помидор қол ұстасып көшеден өтпекші болыпты. Екеуі өтіп келе жатып, бірінші помидор жанына қарап қалса машинаны көріп қап. Мама, машина! Деді қап. Екіншісі, қане! Деді қап. Рахмет, ханым. Міне, басеке, мына жерге қол қойып жіберіңіз. Екі сағаттан кейін ояныңдар. Сағат. Сонда біз гипнозды алып қаған екеміз ғой. Бәріміз шынымызды айтып отыр екеміз ғой біз. Алданып қағамыз ғой. Масқара. Сендер күлесіңдер, менен көре бересіңдер, менен көре бересіңдер. Апа, мына құжаттарыңыз. Мына үйдің құжаттары ма? Иә, үйдің құжаты. Тексеріп алыңыздар. Ой, рахмет. Абайлап жүріңіздер енді, апа. Ал екен менің үйім құжаттары ша. Бөлімшеде ғой. Ой, мен барып алайын. Бәрі түгел екен, рахмет. Түгел ма? Көріп алдыңыздар ма? Болды ондай болса, мен кеттім. Жақсы, айналайын. Абайлап жүріңіздер. Ой, болшы, рахмет, рахмет, айналайын. Сіз алға бассын. Полицияның пайдасы бар екен ғой. Иә. Бәрі түгел құдайға шүкір. Жақсы. О! Апам туған күні құтты болсын. Есіңізден шүкір. Апа туған күніңіз құтты болсын. Рахмет, рахмет, айналайын. Мына сіздің бала шағаңыздың атынан, бәріміздің атынан сізге бір үй. Өз үйімді өзіме сыйладыңдар ма? Қазір жақсылап палау істейміз, шайыңды қой тамай күн. Ай, сөйтіңдерші, бір палау жейік бүгін, өзіміз бір жақсылап отырайық. Туған күн жасайшы өзім. Есен мен кексен келеді қазір. А? Қыздарымыз да келеді. Жақсы болды ғой, бәріміздің басымыз болды.